Жыл басынан бері Қазақстан жүк тасымалы бойынша қандай көрсеткіштерге қол жеткізді? Жоспарланған меже орындалды ма? Биыл қанша тонна жүк жеткізу көзделген? Толығырақ транзитті Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Евразия кіндігі саналатын еліміздің алдында тұрған мақсат бүгінде транзиттен түсетін табысты арттыру. Ол үшін инфрақұрылымды дамыту керек. Жол салып логистикалық орталықтарда ашу кезек күттірмейтін жұмыс. Бүгінде елімізде көлік инфрақұрылымын ауқымды модернизациялау жүргізіліп жатыр. Оның негізгі мақсаты елордадан барлық аймаққа сәуле қағидаты бойынша таралатын жолдарда тиімді көліктік логистика инфрақұрылымын құру. Ол еліміздің жалпы ішкі өнім өсімін арттыруға, жаңа жұмыс орындарын ашуға, транзиттік жүк ағындарын ұлғайтуға, заманауи әрі сапалы автокөлік жолдарының пайда болуына, сондай-ақ жалпы әлеуметтік инфрақұрылымды жақсартуға септігін тигізіп келеді. 2019 жылғы өткен жетай нәтижесі бойынша Қазақстан Республикасы аумағының арқылы 10,2 миллион тонна транзиттік жүктер өткізілді. Бұл алдыңғы жылғы жетаймен салыстырғанда 3% өсім көрсетуде. Оның ішінде 9,1 миллион тонна ол темір жол көлігімен, және 1,087,000 тонна ол автокөлікпен өткізілді. Бүгінде еліміздегі негізгі жүк ағымы темір жол арқылы қамтылады. Былтыр бұл жолмен 283 миллион тонна жүк тасымалданған. Өсім 4% құрап отыр. Әрине, бұл жерде көрсеткіш ең алдымен ішкі тасымал бағыттарының есебінен өскен. За 3 года объем перевозок по железным дорогам Казахстана. 3 жыл ішінде темір жол арқылы тасымал көлемі жалпы 20%-ға өскен. Барлық бағыт бойынша өсім байқалады. Ішкі республикалық қатынас 18%-ға, экспорт 20%-ға, импорт 18%-ға және транзит 20%-ға ұлғайды. 17 и в транзитном на 20%. Қазақстан жолдары арқылы өтетін транзит бойынша контейнерлік тасымалдау көлемі де артып келеді. Мамандар контейнерлік тасымал түрінің қолайлы екенін айтады. Өйткені жүкті мекенжайға дейін жеткізу ыңғайлы. Сәйкесінше шығын да вагондарға қарағанда аз. Бірақ контейнердің бағасы өте қымбат. Бұған қарамастан мемлекет контейнер тасымалын арттыруды көздеп отыр. Қазақстан аумағы арқылы контейнер тасымал, транзиттік контейнер тасымалдау қазір дамытылуда. Жетайдың нәтижесі бойынша 350 мыңнан астам контейнер өткізілді. Бұл өткен жылғы жетаймен салыстырғанда шамамен 40%-ға өсім көрсетуде. Оның ішінде арнайы Қытайдан Еуропа елдеріне бағыты бойынша 178 мың контейнер осы бағыт бойынша өткізілді. Бұл шамамен 25-26%-ға өсім көрсетуде. Қазіргі уақытта транзиттік контейнерлер көлемі көбейіп келеді. 2018 жылдың нәтижесі бойынша Қазақстан арқылы 537,4 мың контейнер өткізілді. Оның 310 мың контейнері тек Қытай, Еуропа, Қытай бағытын қамтыды. Одно из популярных направлений для грузоотправителей является транспорт. Жүгінелтушілер үшін маңызды бағыттардың бірі Қытайдан Еуропаға және кері бағыттағы көлік коридоры болып табылады. 3 жыл ішінде темір жол контейнерлік тасымалының көлемі аталмыш бағытта 4,5 есеге өсті. Вырос 4,5 раза. 2020 жылға қарай 2 миллион контейнер өткізу жоспарланып отыр. Оған дейін биыл сәйкесінше тағы 1 миллион 200 мың көлемінде контейнер тасымалдануы керек. Қазақстан аумағы арқылы негізгі транзиттік бағыттар ол жаңағы айтқанымдай Қытайдан Еуропа елдеріне, Ресейден Орталық Азия мемлекеттері және тағы Қытайдан Түркменстан, Иран, Парсы шығанағы елдеріне транзиттік жүктер Қазақстан аумағы арқылы өтеді.
Өткен жылы құрғақ порт 130 мыңнан астам контейнерді өңдеді. Бұл әзірге ауыз толтырып айтарлықтай нәтиже болмаса да келешегі бар жоба. Қытайлық ірі теңіз операторы құрғақ порттың 49% үлесін сатып алып, әлемнің назарын аударған еді. Қазіргі таңда аталмыш порттың жүктемесін артыру бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Құрық портында автомобиль паромы 2018 жылғы тамызда іске қосылды. Сонымен қатар осы Ақтау мен Құрық порттарының бір жылда өткізу қабілеттілігі 26-27 миллион тоннаға жеткізілді. Жеті айдың нәтижесі бойынша 3,5 миллион тонна осы қайта тиеліп түсірілді сол порттар арқылы. Қазақстан көліктік логистикалық инфрақұрылымын жаңғырту мақсатында 30 миллиард долларға жуық қаржы бағыттаған. Нәтижесінде ел аумағымен қатынайтын жүк пойыздарының жылдамдығы тәулігіне 1100 километрге дейін ұлғайып отыр. Мәселен, Қытайдың оңтүстік шығыс өңірінен жөнелтілген жүк 15-17 күн ішінде Ұлыбританияға жететін болды. Алдағы жылдары жылдамдықты 1500 шақырымға дейін ұлғайту жоспарланған. Бұл орайда ел ішінде және шекара сыртында жаңадан логистикалық орталықтардың ашылғанын айта кету керек. Жүк тасымалынан жолаушы тасымалына көшсек, қазақстандықтар мамыр айынан бастап бюджеттік әуе көлігімен қатынай бастады. Әлбетте арзан билет алу үшін жолаушы жолына ертерек қамдануы керек. Баратын бағытты алдын ала айлап жоспарлауға тура келеді. Внутри Казахстана у нас 6 направлений. Это Уральск, Караганда. Қазақстанның ішінде 6 бағытты қамтимыз. Олар Орал, Караганды, Павлодар, Шымкент, Тараз және Нұрсултан. Барлығы Алматы қаласынан ұшады. Мұнда 2 борт орналасқан. Яғни әуе флотындағы бар жоғы 2 борт қол жетімді ұшулардың жетіспеушілігіне алып келеді. 6 бағытқа күніне 1 рейстен қатынайды. Сәйкесінше, халық тарапынан сұраныста жоғары, ал бізде ұшақ жоқ. Қыркүйек және қазан айларында қосымша 2 ұшақ алынады деп жоспарланып отыр. Жаңа ұшақтардың келуімен жаңа бағыттар ашылады. Жоспарға сәйкес 2022 жылға дейін флотта 15 порт болуы керек. Және аймақтардан да ұшу қарастырылып жатыр. Мы начали, значит, летать с 1 мая 2019 года. Біздің әуе компания 2019 жылдың 1 мамырынан ұша бастады. Мамыр маусым аралығында 127 мың жолаушы тасымалдадық. Осы уақытқа дейін 225 мың билет сатылды. Олардың 60% 10 мың теңгеден төмен бағаны құрады. Айта кету керек, сатылған билеттердің 40% әлі қолданылған жоқ. Яғни адамдар алдын ала алып қойған. Қазір біздегі сату 26 қазанға дейін ашық. Наурыз, сәуір айларында тұрғындар жаз маусымына билеттерді брондап қойған. Люди бронировали на лето, на июль, на август. Әдетте лоу-костер әуе компаниялары халықты билет құнының арзандығымен қызықтырады. Десе де қол жетімді билетті алудың өзіндік талаптары да бар. Меняем привычки наших людей планировать свои перелеты. Нужно заранее планировать. Біз тұрғындардың қалыптасқан әдетін өзгерткіміз келеді. Олар ұшуды алдын ала жоспарлап үйренулері керек. Сонда арзан билет те қол жетімді болады. Бұған дейін халықтың бар жоғы 10% билетті ерте сатып алып келген. Яғни тұрғындардың қалған пайызы билетті соңғы сәтте сатып алып жүрген. Біздің әуе компанияның орташа жолаушылары кімдер? Олардың 48% 37-38 жас шамасындағы әйелдер, 40% 40 жастан төмен ер адамдар. Және бағытқа байланысты 10%-дан 15%-ға дейін балаларды тасымалдаймыз. Яғни бұл дегеніміз біздің негізгі буын отбасылы адамдар мен жастардан құралған. И молодые, молодежь. Әзірге мұндай бюджеттік әуе компаниялары ішкі нарықты қамтитын болады. Ал халықаралық нарыққа шығу үшін тәжірибе керек. Яғни 2-3 жыл ішкі нарыққа қызмет етуге жұмсалуы тиіс. Бұл ретте халықаралық әуе көлігі қауымдастығының стандарттары белгіленген сертификат тамаңызды.